Петропавлда жаңғыртудан өткен пошта бөлімі ашылды. Ал Қазпоштаның облыстық филиалы жалпы саны 20 су жаңа арнайы көлікпен қамтылды. Бұл шалғайда жатқан елді мекендерге сәлемдемелер мен хаттарды және қариялардың зейнетақысын уақытылы жеткізуге септеспек. Аймақ басшысы Ерік Сұлтанов өз сөзінде байланыс саласының дамуы мен пошташылар қызметінің маңыздылығына тоқталып, мамандарды жаңа сәлемдеме супермаркетінің ашылуымен құттықтады. Құрметті жерлестер, елімізде байланыс саласы жылдан жылға жақсы дамып келеді. Бүгін жаңа қызмет түрін, осы пошта қызмет түрін ашып отырмыз. Сіздерді Солтүстік Қазақстан облысында алғашқы рет ашылып отқан сәлемдеме жолдау супермаркетін ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Елімізде интернет жақсы дамый бастаған кезде күллі жұртшылық аймақтардағы пошта бөлімдері жабылады деп ойлады. Бірақ бүгінге дейін пошташы мамандардың қызметіне деген сұраныс кеміген емес дейді Қазпошта акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Бағдат Мусин. Петропавл өңірінде 11 жаңа район аудандық деңгейде де модернизациядан өткіземіз. Өзіміздің бөлімшелерімізді жалпы айта кететін нәрсе, біздің трансформациямыз жалпы осы тек қана ремонтпен шектеліп қалған жоқ. Өзіңіздің де жұмысқа деген жаңағы өзіңіздің көрсетіп жатқан қызметтеріңізді, сол ынталарыңызды соны біріншіден өзгерту керек. Бұдан соң аймақ басшысы пошта қызметкерлеріне су жаңа көліктердің кілтін табыстады. Осылайша 20 машинаның 15-і аудандарға, ал қалған 5-і облыс орталығында қызмет етпек. Мәселен, Уәлиханов ауданында бүгінде 6 пошта көлігі бар. Олар айына 20 мың шақырым жол жүріп, 24 елді мекенге хат-хабар таратады екен. Бүгінгі күнде Уәлиханов аудан поштасы айына 24 ауылдық округтарға газеттер тасиды. 20 мың километр машиндар өтеді, 2 машин «Газель» бар, 2 «Нива», 2 «УАЗ». Бүгінде жаңадай машина алып атыр. Бүгінде Қазпошта акционерлік қоғамында жаңғырту жұмыстары қарқынды жүруде. Мәселен, өткен жылы елімізде 100-ден астам пошта бөлімі жөндеуден өткізіліп, тағы 30 жаңадан ашылды. Сондай-ақ сала мамандарының басты жаңалығы ол бөлімдердегі сәлемдеме супермаркетінің іске қосылуы болып отыр. Яғни тұрғындар сәлемдеме келген туралы алдын ала SMS хабарлама арқылы ақпараттандырылады. Кейін өз пошта бөлімшесінде терминал көмегімен заттары тұрған ұяшығының нөмірі бойынша сәлемдемесін ала алады. Ең бастысы жеке басын растайтын куәлігі болуы шарт. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысымен танысты. Бұл негізі 1894 жылы қаланған оңтүстік Орал темір жолдарының Петропавл станциясы. Дәл қазір нысанның оң және сол жақтары мен басты ғимаратының шатырлары жаңартылып жатыр. Мердігер компания ТПК «Меркурий» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысты жарты жыл бұрын бастапты. По эскизу проекта это будет. Жоба бойынша басты ғимараттың шатыры күмбез тәрізді болмақ. Қазіргі уақытта барлық істің 80% тындырылды. Қаңтар айынан бастап біз алюминий терезелер мен металл жабынды монтаждауға кірістік. Барлығы күнтізбелік жоспар бойынша жүріп жатыр. Жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысымен облыс әкімі Ерік Сұлтанов танысты. Аймақ жетекшісі қайта жаңғыртуда қандай материалдардың қолданылып жатқандығын сұрастырып, барлығын сапалы түрде жасау қажеттігін міндеттеп, орынбасары Антон Федяевке жобаны қайта қарастыруды тапсырды. Альберта пригласи, Петра Ивановича пригласи. Антон Владимирович, мердігер компаниямен облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Валерий Затайды шақырып, қайта қарастырыңыздар. Жаңғыртуда нысанның қасбетіне травертин материалы қолданылғанның өзінде де ол бір сән беріп тұруы қажет. Бұдан соң Ерік Сұлтанов вокзалдың ішін аралап жолаушыларға жасалған жағдайды байқады. Аймақ басшысы келесі нысан 20-шы ғасырдың басында ең ірі өнеркәсіптік ғимараттардың бірі болған Көпес Муратовтың диірмені. Қазір мұнда қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. 5 қабатты тарихи нысанның ішімен петропавлдықтар мамыр мен маусым айларынан бастап таныса алады. У нас два варианта, или детский мир. Бұл жерде бізде сауда орны немесе балалар әлемі болады. Ал барлық дәліздерде қала тарихынан сыр шертетін картиналар ілінеді. Сонымен қатар диірмен туралы үш тілде үлкен стенд жасамақпыз. Қазір облыс орталығындағы 20-шы шағын аудандарында халықтан жиналған қаражатқа 700 орынға шақталған мешіт тұрғызылуда. Жүріп жатқан істің барысын байқаған аймақ жетекшісі ғимараттың қасбетін сәуір-мамыр айларында аяқтау керектігін айтты.
Сонымен қатар облыс әкімі Береке шағын ауданында тұрғындардан жиналған қаражатқа салынып жатқан Севастьяна Магдалининский шіркеуінде болды. Ғибадатхана 200 орынға шақталған. Өңір жетекшісі жақын арада ғимараттың ішіне барлық инженерлік коммуникациялық желілерді тартып, сыртына көмескі жарық жасауды міндеттеді. Сондай-ақ мешіт пен шіркеуді ағымдағы жылдың 90 айында қолданысқа беруді тапсырды. Аймақ жетекшісі соңғы аялдаған нысан Ярослав Гашк көшесінде бұрыннан қаңырап бос тұрған жатақхана болды. Үш қабатты ғимаратта 90 бөлме бар. Облыс әкімі ішкі істер департаментінің бастығының бірінші орынбасары Думан Таевқа нысанның жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеп, осы жылы ғимараттың жөндеуін аяқтауды міндеттеді. Кейін бұл ішкі істер департаментінің жатақханасы болмақ. Қаңтардың 16 күні өңірде маңызды науқан барлық деңгейдегі әкімдердің халық алдындағы есеп беру кездесулері бастау алды. Әзірге ауыл халқы өз базынасын селолық округ әкімдеріне жеткізуде. Жалпы осы кезеңде өңірде 656 жиын өтеді деп жоспарланған. Қызылжар ауданына қарасты Вагулин ауылдық округіне 5 елді мекен енеді. Онда 1600-ден астам адам тұрады. Вагулин ауылдық округінің әкімі Людмила Терехованың айтуынша, округте таза ауыз су, жол көлік қатынасы бойынша мәселелер жоқ. Нәзік жанды былтыр есептік кездесуде азаматтардан түскен өтініштерді орындадық дейді. Былтырғы есептік кездесуде 7 ұсыныс түсті. Красный Яр тұрғындары Петропавл қаласынан қатынайтын автобус сұрады. Красный Ярка азаматтары ассиминатордың жұмысын ұзарту жөнінде ұсыныс жасады. Ал Вагулина, Кустовой және Желякова елді мекендерінің тұрғындары селошілік жолдарды түзетуді тапсырды. Жоғарыда аталған өтініштердің барлығы орындалды. Кустовое селосындағы клубтың іші қыста салқын екен. Тұрғындар сол ғимарат жөнделсе дейді. Чистое село, благоустройство хорошее. Кустовое селосында жолдар жақса, қыста уақытында қардан тазартылып тұрады. Көктемде көлікпен батып қалмаймыз. Тек селолық клубымызды жөндеп берсе жақсы болар еді. Әзірге ауылдың тыныс тіршілігі жаман емес. Жұмыс күші жеткілікті. Жастар жаппай қалаға кетіп жатқан жоқ. Биыл Вагулин ауылдық округі әкімінің есептік кездесуінде жергілікті азаматтар басқа ұсыныстарын айтты. Соның бірі көшелерді жарықтандыруға қатысты. Мен өзім әлеуметтік қызметкермін, зейнеткерлерге қолғабыс етемін. Үй шаруасымен айналысамын. Түнде қарияларға барып жағдайларын байқаймын. Кустовое селосының шеткі көшелерінде шамдар жоқ. Түнде көшемен жүргенде тастай қараңғы. Вагулин ауылдық округінің әкімі өтініш жерде қалмайды деді. Бүгінде Кустовое селосында 311 адам тұрады. Соның 60-ы кәмелет жасына толмаған. Балалардың бос уақытын өткізетін орындары жоқ екен. Мұғалімдер әкімнен елді мекенде балалар алаңқайын тұрғызып беруді сұрады. Біз балалар алаңқайына деп орын дайындап қойдық. Онда кішкентайларға ыңғайлы әткеншектер, сырғанақтар орнатылады деп ойлаймыз. Бұдан бөлек селода заманауи әмбебап спорт алаңы қажет. Оқушыларға шаңғы, коньки, тағы да басқа спорт жабдықтары жетпейді. Оның барлығын ата-аналар өз қаражаттарына сатып алуда. Вагулин ауылдық округінің әкімі балалар алаңқайымен спортпен шұғылданатын орын биыл салынады деп уәде берді. Биыл жерлесіміз мемлекет және қоғам қайраткері, ақын және композитор Кәкімбек Салықовтың туғанына 85 жыл. Осыған орай облыс орталығында ақынның шығармашылығына арналған ұлт үшін Ұлытаудай ұлы қазақты ән кеші өтті. Туған жерге деген махаббатпен аңсау жерлес ақын Кәкімбек Салықов өз туындыларын көбіне дәл осындай сезімге беріліп жазатын еді. Биыл оның өмірден озғанына 3 жыл толып отыр. Аймақ басшысының бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров өз сөзінде Кәкімбек ағаның өзі болмаса да соңында қалған мол мұрасы әр қазақтың жүрегінде мәңгі қалатынын айтты. Ағамыз ел мен жерінің шын патриоты болды. Үлкен әріппен жазылатын адам, азамат, қайраткер, қоғамдық қызмет иесі. Кәкімбек ағамыздың өмірі мен еңбегі де оның өлеңдерінде. Ол өз заманының ұлы сипаттарын сезіне білді. Ғибратты мол өмірінде табиғат берген ақындық дарыны ерекшеді. Нәзікті сыршыл ақындық жүрегімен халқы сүйіп, оқитын талай-талай жыр кітаптары мен ән арқауына айналған өлең жолдары туды. Кәкімбек Салықов мемлекет және қоғам қайраткері, ақын және композитор. Ол 1932 жылы өңіріміздің Шалақын ауданындағы Еңбек ауылында дүниеге келген. Ал 55 жылы Мәскеудің түсті металлургия және алтын институтын бітіргеннен кейін Жезқазған кенішінде кен шебері болып алғашқы еңбек жолын бастаған. 77 жылы «Сыр» деп аталатын бірінші жыр жинағын жарыққа шығарды. Бүгінде оның 800-ден астам өлеңі кейінгі ұрпаққа мол мұра болып қалып отыр. Специальность была другая. Әкемнің мамандығы тау инженері болса да, ол көбіне мемлекеттік
қызметте жүрді. Бірақ бұл оның шығармашылықпен айналысуына еш кедергі болған жоқ. Кез келген жерде қаламы мен қағазын алып өлеңін жаза беретін еді. Оны ең алдымен анамызға көрсететін еді. Сонымен қатар Кәкімбек ағаның 500-ге жуық туындысына еліміздің 60-тан астам композиторы ән жазыпты. Бүгінде оның туындыларын елге танылған өнер иелері орындап жүр. Солардың қатарында Қапаш Қылышова да бар. Шығармашылық кешке халық көптеп жиылды. Айтыскер ақын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Аманжол Әлтай арнайы Астанадан келіп отыр. Дәл қазір сахнада ол өзінің ұстазына арнау оқуда. Өшірмес өлең атты ізіңді алам. Қан сонаршыл салықтың баласы едің, құмайысын ерітіп құсын салған. Кәкімбек ағамыздың болмысындағы сан салалы, сан қырлы қасиеті кез келген әдебиетке келген жаңағы руханиятқа келген қазақ баласына үлкен өнеге мектебі болатын еді. Оқысының кісілігі, оқысының парасаттылығы, оқысының жаңағы әдебиетке, өнерге деген адалдығы, оқысының жаңағы ұлтқа деген тазалығы осы секілді санамалай берсе керемет керемет салауатты қасиеттерінің барлығы бүгінгі біздерге келешек ұрпақтарға үлгі өнеге болып саналады деп есептеймін. Биыл жерлес ақынның туғанына 85 жыл. Осыған орай еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Оның алғашқысы ақынның туған өлкесі солтүстік өңірден бастау алды. Сәрсенбі күні қалалық әкімдікте кезекті қоғамдық кеңестің отырысы өтті. Жиында 6 сұрақ қаралды. Өткен жылы қала кәсіпорындары 128,5 миллиард теңгеден асатын соманың өнімін өндірген. Оның 66% өңдеу өнеркәсібіне тиесілі. Мұнда 84,6 миллиард теңгенің тауары жасалған. 2016 жылы индустрияландыру картасына шаһардың 5 өндіріс ошағы еніпті. Ал биыл тағы 4 жобаны жүзеге асыру көзделген. 2017 году планируется реализовать 4 проекта. 2017 жылы құны 3 миллиард теңгеге жуық болатын 4 жобаны іске асыру жоспарлануда. 200-ден астам жаңа жұмыс орны құрылады. Ол Рим Казагро серіктестігінің жылдам әзірленетін ас дайындау цехі, тағы Визави компания фирмасының кондитерлік өнімдері, қозықұйрық өндірісін қолға алған Грибной мир кәсіпорны мен кірпіш өндірісі өнеркәсіптері. Бүгінде облыс орталығында 21 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі бар. Солардың 15 мыңы ғана жұмыс істесе, қалғаны тек қағаз жүзінде ғана тіркелгендер екен. Тағаталған бөлім бағаларды тұрақтандыру бойынша жұмыстар жүргізеді. Әлеуметтік маңызы бар деген азық-түлік өнімдерінің құны бақылауға алған, бірақ қоғамдық кеңес мүшелері мұнымен келіспек емес. Олар бағалардың күн сайын шарықтайтындығын алға тартуда. Импорттық тауарларды былай қойғанда күнделікті тұтынатын нан мен май, жұмыртқа бағасының өзі әр сауда нүктесінде әртүрлі. Бұл сараптама жұмыстарының салғырт жүргізілуінен туындаған дейді олар. Әрине бөлшек саудада жүрген кәсіпкерлермен жұмыс істеу қиын, ол түсінікті. Бірақ ең құрығанда бірінші кезекте тұтынатын азық-түлік бағасын ұстап тұруға болады ғой. Сараптама жұмыстары жүргізілгені көрінбейді. Әр сауда орталығында баға әртүрлі. Барлығымыз тұтынушымыз, сондықтан бұған көз жұма қарауға болмайды. Бүгіндері бағаларды тұрақтандыру мәселесі үкіметте де қарастырылып жатыр. Арнайы жұмыс тобы құрылды. Біздерде әлеуметтік маңыз бар азық-түлік тізіміне 33 өнім түрі енген. Қазір үкімет тарапынан оларды негізсіз көтергендерді әкімшілік жауапкершілікке тарту жайы қарастырылып жатыр. Кеңес мүшелері аталмыш сауалды алдағы уақытта да талқылап, жұмыстың қандай деңгейде орындалып жатқандығын анықтамақ. Кейін жиында тағы 5 мәселе қаралды. Олар бойынша да тиісті орган өкілдеріне бірқатар міндеттер жүктелді. Нұр Отан партиясының өкілдері Береке шағын ауданында салынып жатқан көпқабатты үйлердің сапасын байқады. Қыстың аязды күндеріне қарамастан құрылысшылар Береке шағын ауданында 5 қабатты үйлер тұрғызуда. Мұнайды основание серіктестігі көтеруде. Жұмыстың сапалы орындалуын Нұр Отан партиясының Петропавл қалалық филиалы жанындағы бақылау комиссиясы қадағалап жүр. Учаскедегі сретімен жүріп жатыр, бірақ мердігерлер құрылысқа берілген мерзімнің тым аз екендігін айтуда. Ведем строительство 75 квартирного дома. 75 пәтерлік үй Нұрлы жол бағдарламасы аясында бөлінген қаражат есебінен тұрғызылып жатыр. Қаражат пен материал тапшылығы жоқ. Жұмыс күші де жеткілікті. Қазір учаскеде 45 адам істейді. Алда жұмыс ауқымы кеңейгенде еңбеккерлердің санын арттырамыз. Бізге тек аязды күндер кедергісін келтіруде. Қыс мезгілінде баспананы қолданысқа тапсыру қиын. Жоспар бойынша баспана наурыз айында тапсырылуы керек.
Костелло көшесінің бойында үш көп қабатты үй салынуда. Баспаналарды строй компания, основание және Альфа-Север компаниялары тұрғызуда. Үйлердің ішін аралап шыққан партия өкілдері құрылысшылардың жұмысына жақсы бағасын берді. Нарушение строительных норм и правил. Құрылыс нормаларын мердігер компаниялар бұзған жоқ. Құрылысшылар екі ауысымда жұмыс істеп жатыр. Кеседен қалып қоюшылық әзірге байқалмайды. Комиссия бұл үйлерді екі аптадан кейін қайта тексермек. Бүгінде Нұрлы жол бағдарламасы аясында облыс орталығында 7 үйдің құрылысы жүруде. Бұл мақсатқа ұлттық қордан 3 миллиард 300 миллион теңгеден аса қаражат бөлініпті. Әскери прокурорлар өткен 2016 жылды қорытындылады. Былтырғы жылдың 12 айында Петропавл гарнизонының прокуратурасы әскерилерге қатысты 23 тексеріс жүргізген. Нәтижесінде 200-ден астам тұлға тәртіптік және тағы 31 әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қадағалаушы орган өкілдерінің айтуынша, Петропавл гарнизонында 2016 жылы қылмыс саны 16% көбейген. Состояние преступности характеризуется ростом. 2015 жылмен салыстырғанда былтыр гарнизонда қылмыс саны 12-ден 14-ке дейін ұлғайған. Оның 8-і әскери қылмыс, ал 4-еуі жемқорлыққа қатысты. Қалғаны жалпы қылмыстық іс. Заңбұзушылықтың денін біз шекарашылардан анықтап отырамыз. Мәселен, өткен жылы олар 9 заңбұзушылыққа жол берген. Былтыр еліміздің 20-да 32 әскери бөлімінің қызметкері теміржол учаскесінде Қазақстан шекарасынан асуға тыйым салынған азаматты заңсыз өткізген. Ол тіпті кезекті жүргізілген паспорттық бақылау кезінде тұлғаның өзге адамның құжаттармен жүргенін де байқамаған. Осылайша заң бұзушы қазақстандық Ресей мен Түркия арқылы Сирияға дейін жеткен. Бүгінде оған қатысты іздеу жарияланыпты. Бұл біздің мемлекетіміздің мүддесіне елеулі зиян келтіріп отыр, дейді әскери прокурор Талғат Бекбергенов. Второй неординарный пример. Сонымен бірге өткен жылы Петропавлда алғаш рет әкімшілік полиция қызметкерлеріне бағынбай құжаттарын көрсетуден бас тартқан әскери ұсталды. Ол түнгі уақытта қала тұрғындарының мазасын алып, құқық бұзушылық жасаған. Осылайша әскери институттың қызметкері бұл қылық үшін жұмыстан қуылып жазаланды. 2016 жылы әскери прокурорлардың қатысуымен 10 әскери азаматтың құқықтары қайта қалпына келтіріліпті. Сонымен қатар мемлекет бюджетіне 3 миллион теңгеге жуық қаражат қайтарылған және 1,5 миллион теңге әкімшілік айыппұл өндіріліп алынды. После вмешательства военной прокуратуры. Бұдан бөлек былтыр біз әскерилерге заңсыз берілген 4 қызметтік пәтерді анықтадық. Бүгінде олар әскери соттың шешімімен баспаналарын босатты. Және өткен жылы кейбір шенділерге үй жалдау үшін берілген қаржының да заңсыз екендігі белгілі болды. Осылайша мемлекетке 2 миллион 300 мың теңге көлемінде шығын келтірілген. Әскери прокурорлардың айтуынша, мұндай тексерістер 2017 жылда да жиі жүргізілмек. Әсіресе биыл әскерилердің әлеуметтік қорғау мәселелеріне, бюджет шығыстарының заңдылығы мен мемлекет шекарасының қорғалуына баса назар аударылмақ. Сондай-ақ былтыр облыс бойынша ішкі мемлекеттік аудит департаментінің мамандары 107 аудиторлық іс-шара жүргізіп 79 нысанды тексерген. Нәтижесінде бірқатар олқылықтар шықты. Нақтырақ айтсақ, қаржылық есептілік, мемлекеттік сатып алу сынды заңнамаларды жіберілген қателіктер үшін жалпы сомасы 27,7 миллион теңге болатын 184 әкімшілік жаза тағайындалған. Бүгінде айыппұлдың 22,5 миллионы өндіріліп алынды. Аудитом охвачено. Жүргізілген аудиторлық іс-шаралармен біз жалпы 19,6 миллиард теңге соманы қамтып, 13,5 миллиард теңгеге жететін бұзушылықты анықтадық. Оның ішінде мемлекеттік сатып алуда 10,1 миллиард, 3,4 миллион теңгенің қаржылық заң бұзушылықты таптық. Нәтижесінде 114 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Айта кету қажет, өткен жылдан бастап елімізде мемлекеттік сатып алуларды тексерудің тың әдісі қолға алынған болатын. Бұрынғыдай ревизор нысандарды аралап, қағаздарды қопармай-ақ өз орындарында арнайы компьютерлік желі арқылы қадағалай алады. Сонымен қатар заң бұзушылық анықталғанда мекемелерге 10 күннің ішінде олқылықты жоюға мүмкіндік беріледі. Сөйтіп былтыр осындай бақылаумен жалпы сомасы 80 миллиард теңге болатын. 8939 келісімшарт тексерілген. Государственные закупки проверяем посредством. Мемлекеттік сатып алуларды тексергенде біз 14,7 миллиард теңгенің заң бұзушылығын анықтадық. Оларды жоюға 899 хабарлама бағыттадық. Бұған үн қатпаған Петропавл қаласы, Ақжар ауданы Талшық селолық округі мен Аққайың ауданындағы Шағалай елді мекені әкімдерінің аппарат жетекшілері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айта кету қажет, аудиторлар бағыттаған хабарламаны елемей, кемшіліктерді уақытылы түзетпеген жауапты тұлғалар шамамен 30-дан 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге мәжбүр болады.
Петропавлда мемлекеттік мекемелермен сауда үйлерінде халыққа қызмет көрсету орталығының көшпелі мобильдік тобы қызмет көрсетуде. Қазір қалада мұндай 10 топ таңғы сағат 10:00 мен кешкі 18:00 аралығында жұмыс істеуде. Осылайша тұрғындар халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ уақытша тіркеуге тұрып, мамандар кеңесін алатын болды. Өмірін тар қапаста бостандықтың таңын күтумен өткізіп жүрген жазасын өтеушілердің саны өңірде 2000-ға жуық. Аяғын шалыс басқандардың 200-ге жуығы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай шыққан. Рақымшылық жасау туралы заң жобасына ілігіпті. Енді 40 қылмыскер жақын арада бостандыққа шығып, қалыпты өмірге қайта оралмақ. Есірткі затын саудалаған петропавлдық 15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өңірде өтіп жатқан өрмек жедел алдын алу шарасы барысында 30 жасар қала тұрғыны құрықталды. Ол 90 грамм улы затты саудаламақ болыпты. Тағы 20 граммнан артық есірткі оның жалдамалы үйінен табылды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Жалпы жыл басталғалы бұл тәркіленіп отырған ең ірі көлемдегі контрабанда болып отыр. Өткен жылы облыста заңсыз айналымнан 420 келі есірткі зат алынған. Соның 1,5 келісі героин. Бүкіләлемді қысқы универсиаданың басталуына санаулы күндер қалды. Байрақты дода басталмас бұрын Қазақстанның барлық өңірлерінде универсиада алауы жағылады. Ол Петропавлда қаңтардың 26-сы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бірінші корпусы жанында сағат 12-де тұтанбақ. Алауды алып жүру құрметі теріскейлік 60 адамға бұйырған. Олардың арасында өңірдің дамуына үлес қосқан жандар бар. Шайбалы хоккейден ел біріншілігі аясында Петропавлдық Құлагер хоккей клубы мен елордалық Астананың жолдары түйісті. Тартысқа толы өткен қос кездесуде теріскейлердің асығы алшысынан түсті. Екі матчта да жеңіске жеткен петропавлдықтар турнирлік кестеде бір сатыға көтеріліп, төртінші орынға тұрақтады.